Ақтөбеде қоғамдық көлік жүргізушілері тағы да ереуілге шықты. Жалпы 17 маршрут бойынша қала ішінде 200-ге жуық автобус қатынайды. Ал бүгін 40-қа жуық автобус жүргізушісі жұмысқа шықпай қойды. Наразы топ тіпті әріптестерін оларға қосылуға үгіттеді. Ал қала тұрғындары болса, аязды күні аялдамаларда сағаттап автобус күтуде. Жүргізушілердің наразылығына не себеп? Алдағы сюжетте тарқатып айтамыз. Ақтөбеде 37 автобус жүргізушісі жұмысқа шықпады. Даудың басы бір күн бұрын алған жалақыдан басталды. Жұмыс беруші сыйақыларын есептемей қойған екен, ал автобус жүргізушілері наразылықтарын осылай білдірді. Осы уақытта ештеңеден хабарсыз жолаушылар сақылдаған саршұнақ аязда сағаттап тіпті жарты күн бойы қоғамдық көлікті күтумен өткізген. Такси жүргізушілері болса, бұл мүмкіндікті лезде пайдаланып, өз қызметтерінің бағасын бірнеше есеге көтеріп жіберген. Таңертең 26-шы автобусты жарты сағат күтіп, ақыр соңында таксимен кетуге мәжбүр болдым. Бұл не деген масқара? Автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдерінің айтуынша, олар бірқатар бұзушылықтарға байланысты автобус жүргізушілерінің жалақылары шынымен қысқартылған екен. Орташа алғанда әрбір кінәлі жүргізуші табыстарын 150 мың теңгеге кем алған. Негізінен валидаторлар арқылы төлемді қабылдаудан бас тартқан үшін, сондай-ақ өз еркімен желіден кетіп, жұмысты ауысымнан бұрын аяқтаған үшін жазаланыпты. Компания басшылығы жөн жосықсыз ереже бұзып, тәртіпке бағынбаған қызметкерлерді кадр тапшылығына қарамастан жұмыстан шығаруға ниетті. Тек Ақтөбеде емес, бүкіл ел бойынша автобус жүргізушілерінің тапшылығы байқалады. Амалдың жоқтығынан біз олармен жұмыс жасауға мәжбүрміз. Алайда біз бірнеше мәрте қайталанып жатқан жағдай болғандықтан оларды жұмыстан шығарамыз. Бұл жолы жергілікті билік жедел түрде ереуілдің алдын алды. Олар қазір наразы жүргізушілердің қатаң жазалауға уәде берді. Компания басшылығы әр жүргізушімен жеке түсіндіру жұмыстарын өткізді. Бірнеше адам өз ойларын өзгертіп қайта желіге шығуға келісіпті. Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТК Ақырғы Арнасы Ақтөбеден.